Солтүстік Қазақстан облысы мемлекеттік архивы Қазақстан Республикасы тұңғыш президенті күніне орай ел тірегі елбасы атты көрме өткізді. Ұлт көшбасшысын еліміздің егемендік алған жылдарынан бастап өңірдің дамуы мен өркендеуі жолындағы ерен еңбегі фотосуреттер, бейнефильм, ресми құжаттар арқылы назарға ұсынылды. Нұрсұлтан Назарбаевтың 2018 жылға дейін солтүстік Қазақстан облысына жасаған іс-шапарлары, шекаралас елдермен дипломатиялық байланыстар орнатудағы сәттері көрсетілді. Сондай-ақ атаулы мерекеге орай ұлттық архивтен тұңғыш мемлекет басшысының өмірі мен қызметіне қатысты материалдар алынып, елбасының жарлықтары да көрермен назарына ұсынылды. Ел тірегі елбасы атты көрме 1997 айының соңына дейін жұмыс істемек. 1997 жылғы солтүстік Қазақстан облысының Соколов және де Москва аудандарын қайта тарату туралы, сонымен қатар Бескөл, Ленин аудандарын қайта атау туралы, солтүстік Қазақстан облысы, Алматы, Шығыс Қазақстан облысы және де Көкшетау облысының әкімшілік аумақтық құрылысындағы өзгерістер туралы, сонымен қатар Сергеевка ауданын қайта атау туралы жарлықтар ұсынылды. Және де фотоқұжаттарға келетін болсақ, бұл Абылай хан резиденциясындағы болған кездесу сәті, сонымен қатар Зиксто, Зенченко кешендеріндегі болған, Жамбыл ауданындағы Сәбит Мұқанов мектебінің ашылуында болғандағы фотоқұжаттар.